Нью-Йорктегі қарлы бораннан келген шығын 200 миллион долларға бағаланып отыр. Бұл туралы елдегі Moody's Analytics аудиториялық компания шариялады. Шаһарда ауа райының қолайсыздығына байланысты қоғамды көлік қатынасы бұзылған болатын. Көптеген тұрғындар осыған байланысты дүкен, кинотеатр, мұражайлар мен мейрамханаларға барудан бас тартып, кәсіпкерлер қомақты қаражаттан қағылған. Ал кейбір сарапшылар елдің солтүстік шығысындағы штаттарына күн райының қолайсыздығынан 500 миллион долларға шығынға батыпты. Елдің ұлттық метеорологиялық қызметі алдағы күндері Бостон мен Нью-Йоркте 90 сантиметрге дейін қар түсетінін айтады. Осыған байланысты билік мыңдаған әуе рейсін кейінге шегерді. Көптеген жолдар мен көпірлер жабылып, қоғамдық көліктердің барлық түрі тоқтатылды. Сондай-ақ мемлекеттік мекемелер мен мектептер де уақытша жабылған.